2021 жылы Түркиядағы инфляция 36%-дан асты. Бұл президент Тайып Ердоғанның 19 жылдық басқаруындағы ең жоғары деңгей. Және экономистердің пікірінше биліктің пайыздық мөлшерлемені төмендету саясатының нәтижесі. Еуропа елдері арасында Түркия тұтыну бағасының өсу қарқыны бойынша бірінші орынға ие болды. Ал әлемде 8-ші орынға кеп тоқтады. Желтоқсан айының өзінде-ақ елдегі бағалар 14%-ға өсті. Түріктер ресми сандар нақты саннан төмен екенін айтып наразылық танытуда. Инфляция деңгейі іс жүзінде онда емес. Түркияның статистика институты жариялаған және нарықтағы көшелердегі сауда орталықтарындағы инфляция арасында үлкен айырмашылық бар екенін бәріміз білеміз. Бұл шындық. Қазір тіпті негізгі қажеттіліктерді қанағаттандыру қиын. Біз адамдар сияқты өмір сүре алмаймыз. Мерекелік ойын-сауық демалыс жайына қалды. Біз тек негізгі тауарларды сатып алу үшін жұмыс жасаймыз. Президент пайыздық мөлшерлеменің төмендеуіне оң нәтиже беретініне, атап айтқанда инвестициялар тартатынына және экспортты арттыратынына сенімді. Ол сондай-ақ жақын арада инфляцияны бір мәнді көрсеткіштерге дейін төмендетуге уәде берді. Басқа елдер сияқты біздікі де инфляция проблемасына тап болды. Өткен жылдың есебінде 36%-ды құрады деп жарияланды. Ел үшін бізде алаңдап отырмыз. Ал Түркияның орталық банкі уақытша факторға байланысты бағаның өсетінін мәлімдеді. Қазан айында ол жыл соңына қарағанда инфляция 18%-дан сәл асады деп болжады. Алайда бұл болжам ғана. Бұрын біз 100 литрға көп зат сатып алушы едік. Енді экономикамыз нарыққа шығып, дорбаның түбіне 100 лираны беріп кетеміз. Бағалар күн сайын, апта сайын өсіп келеді. Біздің сатып алу қабілетіміз үнемі төмендейді. Ойын-сауық дегенді ұмыттық. Біз достарымызбен кездесіп, кофе де іше алмай жүрміз. Тек үйден жұмысқа, жұмыстан үйге барамыз. Уақыт тоқтап қалғандай. Artık iki porsiyon yiyeceğimize bir porsiyon hatta yarım porsiyona düştük yemeklerimiz. Жыл қорытындысы өткен жылға түрік лирасы құнының 44%-ға жоғалтқанын дәлелдеп отыр. Тайван тұрғындары қатты алаңдауда. Күні кеше кешкі уақытта күшті жер сілкінісі болды. Дүрбелең дүмпулер астанасы Тайбейде және аралдың солтүстік бөлігінде сезілді. Хуалиан қаласынан шығысқа қарай 56.7 шақырым жердегі теңіз нүктесіндегі 6 балдық жер сілкінісі болды. Эпицентр 19.6 шақырым тереңдікте жатыр. Ақшта геологиялық қызметті мүлдем басқа ақпарат. Олардың айтуынша жер сілкінісінің күші 6.2 балл болды. Ал эпицентрі Хуалианнан 50 шақырым жерде шамамен 30 шақырым тереңдікте орналасқан. Қатты сілкінгенмен зардап шеккендер немесе инфрақұрылымға айтарлықтай зиян келтіргені туралы хабарламалар болған жоқ. Елордада және Илиан уезінде дүмпулер сезілді. Оқиғаға қарамастан Тайбейдегі Тайван жоғары жылдамдықты теміржолы үзіліссіз жұмыс істеді. Кейбір аудандарда сумен жабдықтауда апаттар болды. Биліктің айтуынша бұл жер сілкінісінен экономикалық шығын аз болды. Бұл индонезиялық Бали аралындағы туристерге арналған кәдесый дүкені. Пандемияның кесірінен келушілер қарасы азайып, жұмыс тоқтап қалды. Кәсібін жүргізу үшін дүкен иесі пластиктерді жинай бастады. Пластикке айырбас ретінде күріш алатынын айтады. Өмір сүру мәселесі балияндықтардың жанын қажытқалы қашан. Бұл тәжірибеден соң елде пластиктердің бағасы артты. Пластиктің әрбір бөлігі енді ауыл тұрғындары мен біздің экономика үшін үлкен құндылық. Бізге күріш алуға көмектеседі. Күріш индонезиялықтардың мәзіріндегі негізгі өнім. 4 адамнан тұратын отбасы күніне шамамен 2 килограмм күріш тұтынады. Нарықта күріш 1 килограммға 1,5 долларға дейін тұрады. Қарапайым адамдар үшін бұл қымбат. 4 килограмм пластик үшін олар 1 килограмм күріш береді. Мен қалдықтарды сұрыптау және пластикті Балидегі күрішке айырбастау бағдарламасына белсенді қатысамын. Бұл табиғатқа пластикалық қалдықтардан арылу үшін беріліп тұрған сый деп білемін. Жобаны 1,5 жыл бұрын жергілікті мейрамхана иесі Джанур Яса іске қосты. Оның мақсаты екеу: адамдарға қиын жағдайда өмір сүруге көмектесу және табиғатты пластиктен тазарту. Біз мұндай қызметті 200 елді мекенге ұсынып және 600 тоннаға жуық пластикалық қалдықтарды қабылдадық. Осылайша біз 40 мың отбасыға көмектестік. Жиналған пластик Явада қайта өңдеу зауытына сатылады. Алайда түскен ақша шығындарды толығымен жабу үшін жеткіліксіз. Жобаның негізін қалаушы және оның достары өз қаражатына күріш сатып алады. Сондай-ақ мемлекет тарапынан да қолдау көрсетілуде. Джанур өз бағдарламасын Индонезияның басқа провинцияларына кеңейтуді үндеуде.
2021 жылы Африкадан Испанияға жету үшін теңізде 4400 мигрант қайтыс болды. Бұл 2020 жылымен салыстырғанда 2 есе көп, және бұл соңғы 7 жылдағы ең үлкен көрсеткіш. Қаза болғандардың ішінен 630-ға жуық әйел мен 205 бала бар. Мұндай деректерді Walking Borders құқық қорғау ұйымы келтіреді. Халықаралық көші-қон ұйымы 955 қайтыс болған және хабар ошарсыз кеткенін мәлімдеді. Алайда бұл мәліметтер толық болмауы мүмкін және зардап шеккендердің нақты саны көп деген болжам бар екенін мойындайды. Испания билігінің мәліметінше өткен жылы Испанияға теңіз және құрлық арқылы 39 мың заңсыз мигрант келген. Walking Borders-те қайтыс болғанда көп деп көрсетілген, өткені жерорта теңізі қатаң күзетілуде. Мигранттар басқа бағыттарды таңдауға мәжбүр және ол адам өмірі үшін қауіпті. Заңсыз саяхатшылардың көпшілігі солтүстік Африкадан Испанияға тиесілі Канар аралдарына жүзіп барады. Бір жыл ішінде бұл бағытта 120-дан астам қайық апатқа ұшырады. Құтқарушылар хабар ошарсыз кеткен адамдар бірі іздейді. Мұндай тағдырда 4400 құрбанның көпшілігін бастан өткерді. Walking Borders ұйымы 20 жылға жуық жұмыс істейді. Оның қызметкерлері теңіз арқылы келетін мигранттардан апат сигналдарын қабылдайды. Содан кейін олар ақпаратты құтқару қызметтеріне жібереді. Ұйым осылайша 100 жыл ішінде 14 мың мигрантты құтқаруға көмектесті дейді. Қытайдың ежелгі Сиань қаласы екінші Уханьға айналады. Қалада қатаң карантин енгізілді. 13 миллион тұрғынға үйден тіпті азық-түлік алуға, шығуға да тыйым салынды. Бұл ретте онлайн жеткізуде іркіліспен жұмыс істейді. Аш адамдар оларға көмектесуді шақырады. Сондай-ақ желіде тамақ табу үшін көшеде шыққан адамдарды ұстаған кадрлар пайда болды. Сонымен қатар ресми статистикаға сәйкес қалада коронавируспен ауыратындардың саны 1,5 мыңға жуық. Сарапшылар жағдайдың әлдеқайда ауыр болуы мүмкін екенін айтады. Локдаундар басқа қалаларға енгізілгенде бұл туралы көп ойламаушы едім. Бірақ бұл жағдай басыма түскенде жағдайдың қаншалықты ауыр екенін түсіне бастадым. Сиань шенеуніктері интернеттегі азық-түлік жеткізіліміне қатысатын 12 супермаркет пен азық-түлік компанияларының тізімін жариялады. Алайда тұрғындар жеткізушілердің қорлары таусылды деп жазады. Бір хабарламада бізге тамақ керек, онлайн түрде еш нәрсеге тапсырыс бере алмай отырмыз. Үй 10 күн бойы мүрленіп тұр, тіпті жедел кеспе де аяқталды. Ашығып жүрміз, делінген. Міне тағы бір хабарлама. Аудандық дүкен күтпеген жерден жабылды. Күріште, онда, тұзда жоқ. Ал біреулер былай деп жазған: біз 2 күн бойы тамақ ішпедік. Бір қолданушы 8 ресми топта онлайн режимінде тапсырыс беруге тырысқанын жазады, бірақ ондағы өнімдер қолжетімді емес. Адамдар билік тарапынан азық-түлік көмегін алдық дейді. Ал мен Сианьда тұрмаймын ба? Бізде пандемия ма, әлде аштық па? Қала көшелері бос, қоғамдық көлік жүрмейді. Дәрі-дәрмектерге тәуелді адамдар, мысалы диабетпен ауыратындар да қауіпті жағдайға тап болды. Ережені бұзғандар 10 күнге дейін қамауға алынып, шамамен $80 айыппұл төлейді. Сіз баспаналы болған кезде үйге ертерек оралу қажет екенін білесіз. Бұдан былай барлық әрекеттер үшін өзің жауап беретініңді түсінесің. Стивен Смит анасы қайтыс болғаннан кейін көшеде қалған. Ол өткен жылдың ақпан айында Калифорниядағы осы шағын ауылда алғашқылардың бірі болып қоныстанды. Тіпті бұл туралы газетте мақала шыққан және ол бұл жазбаны мақтанышпен сақтайды. Тек Лос-Анджелес округінде 60 мың көше кезбелері тұрады. Пандемия кезінде көптеген адамдар қиыншылыққа тап болды. Мұндай баспана кішкентай болса да адамдарға үміт пен қауіпсіздік сезімін береді. Кішкентай ауыл жарқын балалар конструкторларынан жасалған секілді. Биік дуалдың артында шағын үй орнатылған. Олар үйсіздерге арналған. Барлығы 39 үй мен 85 төсек орын бар. Әр үйдің өлшемі 2,5×2,5 метр. Ішінде электр, жылу, кондиционер, интернет, өрт сөндіргіш және түтін шығаратын детекторлар бар. Есік құлыпқа жабылады. Мұндай ауылды 3 айда салуға болады. Сан-Фернандо алқабында олардың 6 бар. Жобаны мемлекет қаржыландырады. Бұл үйсіздер мәселесі және гуманитарлық дағдарысты шешудің бір бөлігі ғана, бірақ бұл тек Лос-Анджелеске ғана емес, бүкіл әлемде де қолданылады. Неліктен? Себебі мұндай үйлерді бір сағатта ақ жинауға болады. Ауылда коменданттық сағат бар, кешкі 10-нан таңғы 6-ға дейін. Ерекшелік тек осы уақытта жұмыс істейтіндер үшін. Мұнда алкоголь мен есірткіні сақтауға және қолдануға болмайды. Қаруға мүлдем тыйым салынған. Қақпаның артында күзетші кезекшілік етеді, бірақ қарапайым баспаналардан айырмашылығы үй жануарларының
осында алуға рұқсат етіледі. Үйсіз адамдар тамақтандырылады және қажетті заттармен қамтамасыз етіледі. Сондай-ақ олар мамандық алуға және жұмыс табуға көмек ала алады. Мамандар психологиялық көмек көрсетеді және алкоголь мен есірткіге тәуелділіктен арылғысы келетіндерге қолдау көрсетіледі. Бұрынғы үйсіздердің көпшілігі 6 айдан кейін аяқтарына тұрып тұрақты баспана табады. Шағын ауылдар бұрын заңсыз полигондар немесе үйсіздердің заңсыз лагерлері орналасқан алқаптың бір бөлігінде салынуда. Құрылыс барысында ашық түстер жақсы қолданылған. Олар көңіл күйді көтереді және үйсіздерге үміт береді. Сонымен қатар олар қоршаған ландшафтқа да жақсы сәйкес келеді. Австралиялық мектептердің бірінің кабинетінде студенттер барабанда ойнауды үйренуде. Бірақ бұл қарапайым барабан емес, бұл дәстүрлі жапондық тайка. Мен үшін бұл өте маңызды жаттығу екені, мен әлі де ырғақты түсініп, білегімді босаңсытуға тырысудамын. Ондай электив австралиялық Тасмания аралының мектебінде пайда болды. Мұнда олар Жапонияда ғасырлар бойы қалыптасқан өнерді үйренуде. Бұл мүгедектігі бар оқушыларға көмектесуге арналған мектеп бағдарламасының бір бөлігі ғана. Олардың кейбіреулері өте тез үйренеді. Ойыны абдамып жатқанын көру мен үшін үлкен мәртебе. 2018 жылы кейбір мектеп оқушылары тіпті тайка ойын шеберлерімен кездесу үшін Жапонияға сапар шекті. Олардың ұжымы Хобарттың басқа мектептерінде де өнер көрсетеді. Кейде мен қобалжи бастаймын, бірақ мұнда тұрған ештеңе жоқ. Мен жай ғана тыныштану үшін су ішіп терең тыныс аламын. Бірегей бағдарлама оқушыларға жайлылық аймағынан шығып, командаға бірігуге мүмкіндік береді. Қойылымнан кейін мектеп оқушылары тағы бірнеше апта бойы бізге келіп, сіздің қойылымыңыз керемет болды дейді. Бұл оларды сенімді бола түсуге шабыттандырады. Мектеп қызметкерлері жақын арада Жапонияға тағы бірнеше сапар ұйымдастырамыз деп үміттеніп отыр. Коста-Риканың ормандарында маймылдарды жиі байқауға болады. Олардың айқайлары қалың орман арқылы 5 шақырымға дейін созылады. Бірақ олардың бейқам өміріне қауіп төнуде. Қалалар мен туризмнің өсуіне байланысты бұл приматтар электр сымдарына жиі оратылып қалады. Елдің батысында халықтың 80% лианалардың орнына электр желілерін пайдаланады. Нәтижесінде кейбіреулер аяқ қолдарын жоғалтып күйік алады немесе өледі. Электр сымдар арқылы жылжып, олар оң және теріс полюстерге тиіп, бірден тоқпен соғылады. Олар топтасып бірге жүреді. Біреу электр тоғын соққанда, қалғандары оны қорғағысы келеді. Нәтижесінде бірден 2-3 маймыл электр тоғына түседі. Кейде мұндай тұзақтарға балалары бар ұрғашы маймылдар түсіп жатады. Жергілікті энергетикалық компания электр беру желілерінің әлсіз жақтарын іздей бастады. Олар ең қауіпті учаскелерді оқшаулауды жоспарлап отыр. Сондай-ақ олар маймылдар бір орманнан екіншісіне ауысатын табиғи дәліздер құрғысы келеді. Сонымен қатар қазірдің өзінде жараланған маймылдарға көмектесетін 16 орталық ашылды. Егер олар тепе-теңдікті жоғалтып құлап кеткен жағдайда торларды тартып пластикалық көпірлер орнатады. Маймылдар Колумбия, Коста-Рика, Эквадор, Гватемала, Мексика және Американың басқа да елдерінде мекендейді. Бұл түр осал болып саналады, өйткені популяциясы жылдан жылға азаюда.